Күні кеше президент букмекерлік кеңселердің жарнамасын тыйып, борышкерлердің бәс тігуін шектейтін заңға қол қойды. Бұл құжат дендеген дертке айналған мәселені шешуге ықпал етуі тиіс. Яғни енді 21 жасқа толмаған қазақстандықтар құмар ойынға қатыса алмайды. Әрі тыйым мемлекеттік қызметкерлер мен өтелмеген алименттік не несиелік қарызы бар адамдарға да қатысты. Ал осы құмар ойынға әуес бәс тігетін кісілердің жеке басын анықтау тәртібі қандай болмақ? Ойын бизнесін ұйымдастырушыларға нендей талап қойылады? Әріптесім Нұрболат Жаңабекұлы айтып береді. Президент Атырауда құрылтай кезінде қоғамда құмар ойынға өстер қатары артып жатқанына алаңдаушылық білдіріп, парламентке тиісті заң жобасын қабылдауды тапсырған еді. Енді міне алдағы 43 күн ішінде құжат күшінен келі отыр. Демек, заңға сәйкес қазақстандықтарға өз еркімен бәс тігуден бас тартуға мүмкіндік беріледі. Әрі 21 жасқа толмағандар мен берешегін өтемегендер құмар ойынға қатыса алмайды. Бастысы, букмекерлік кеңселер мен онлайн казиноларды жарнамалауға тыйым салынып отыр. Дәл осы норма жастарды құмар ойынға салынудан сақтаудың бірден бір амалы дейді астаналықтар. Мына телефондағы жарнамаларды алып тастау керек. Көбі үйдегі отырған әйел адамдар кіріп кетіп жатыр қазір. Мен достар мәйелдері солар ойнап әзі біраз қарызға кіріп кетті. Это вот как вот с курением. Тоже не везде продают, везде запрет. Даже те же электронные сигареты запретили. Все это однозначно нужно запрещать. Я считаю, что эффект будет колоссальный. Совершенно алкаштар жиналады ғой. Өздерінің ортасына құрып отырып. Сол сияқты мүмкін сондай шаралар. Егер де алкаштардың ортасы жиналған ортасы сияқты нәрселер көмектескен болса, сол тәжірибе негізінде мүмкін сондай нәрселер істеу керек. Ал туризм және спорт министрлігі құмар ойын қатысушыларының жеке басын анықтау тәртібін ұсынып отыр. Яғни бәс тігуге ниетті азамат ойынды ұйымдастырушының платформасында дербес деректерін тіркеуге тиіс. Аты жөні жеке сәйкестендіру номері, жасы, мекен жайы, жұмыс орны шоты, борышкерлер тізімінде бар жоғы бәрі-бәрі нақтыланады. Әрі ойын бизнесін ұйымдастырушы бәс тігудің қаупі жайлы ескертуге міндетті. Құмар ойын қатысушының жеке басын сәйкестендіру кезінде оған бәс тігуге жұмсалатын уақыт шегін белгілеуге мүмкіндік беріледі. Әрі оқтын-оқтын, бірақ бір сағаттан аспайтын уақыт аралығында ойын сессиясында отырған мерзімі туралы хабардар етіледі. Демек, құмар ойындарға қатысудың зияны мен салдары туралы толық мағлұмат ұсынылады. Сәйкесінше бәс тіккен азамат әр ойын сессиясынан кейін жасаған ставка саны мен мөлшерін және ұтылған сомасын біліп отырады. Нұрболат Жаңабекұлы, Дидар Елеуов, Информбюро, Астана. Тұсаукесер. Қызым, жемпірің қайда? Қазір кем ханым. Тездет, қазір іс-шара басталады. Апа мұғалім болғандықтан сәл қаталдым. Біз туралы білмейтін сияқты. Екі түрлі әулет. Мен аяғыма ауыр. Сен не деп тұрғаныңды білесің бе өзі, дуа? Әр түрлі дәстүр мен қағида. Бұл сәби Алланың сыйы. Заманауи көзқарас пен ескілік сарыны. Біз сіз ойлағандай қорқынышты адамдар емеспіз. Қызыл Шербет 31-ші арнада.